400-ден астам стартап және 1300 жаңа жұмыс орны. 2020 жылы Астана Хаб бір қатар жаңа жобаны жүзеге асыруға ниетті. Технопарк өткен жылды қалай қорытындылады? Толығырақ цифрлық Қазақстан хабарының бүгінгі санында. Қазақстандық өнертапқыштар әзірлеген бұлтты қызметті 6000-ға жуық түрлі мекеме пайдаланады. Олардың қатарында бүкіл Қазақстан бойынша кафелер, мейрамханалар мен дүкендер бар. Бағдарлама қаржылық есепті автоматтандырады. Осылайша бизнес иесі ұялы телефоннан барлық процесті бақылап отырады. 2020 жылы команда жаңа цифрлық жобаларды жүзеге асырмақшы. Оны тұтынушылар саны ауқымды болады деген болжам ұсынып отыр мамандар. Әзірлеушілердің жоспарында ақыш нарығына шығу да бар. Ол үшін Владислав Голубев пен оның командасы Астана Хабта акселерациялық бағдарламадан өтті. Мы получили обратную связь, как что лучше делать, выяснили конкуренцию. Біз кері байланысқа қол жеткіздік. Енді нені және қалай жақсартуға болатынын білеміз. Бәсекелестікті анықтадық. Нарықта ерекшелік бар, бірақ жұмыс істеуге болады. Акселерация кезінде үлкен тәжірибеге қол жеткіздік. Сондықтан 2020 жыл біз үшін табысты жыл болады деген үміттеміз. Сонымен қатар Әлібек Бейсенбаев стартаптардың IT технопаркінде акселерация бағдарламасы бойынша өз жобасын жетілдірді. Топ мүшелері әртүрлі пән бойынша сабақтар онлайн режимінде өтетін білім беру порталын әзірледі. Бүгінде 400-ге жуық адам платформа арқылы физика, математика, география және биология бойынша қосымша білім алып отыр. Ал компанияның кірісі 7 миллион теңгені құрайды. Сейчас мы находимся на этапе того, что мы с июня месяца. Біз өткен жылдың маусым айынан бастап онлайн бағытты дамытып келеміз. Сабақтарда тікелей эфир арқылы жүргізіп бастадық. Оқушы кезгелген уақытта сабаққа қосылады. Қандай да бір сұрақ туындаса, сол сәтте мұғалімге жолдап, жауап ала алады. Тағы бір ерекшелігі қашықтан оқыту жүйесі. Яғни ол физикалық тұрғыда сабаққа қатыса алмайтын мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған. Жоғарыда аталған стартап жобалардың авторлары қатысқан акселерациялық бағдарлама үш бөлімнен тұрады. Қадағалау, оқыту және кеңестер. Оларға 200-ден астам сағат бөлінген. Әр жобаға жеке-жеке назар аударылды. Программа позволяет стартапам очень быстро понять и найти работоспособную бизнес-модель. Бағдарлама стартап авторларына жұмыс қабілеттілігі жоғары бизнес-модельді тез табуға мүмкіндік береді. Негізінде бұл өте маңызды. Өйткені әзірлеушілер стартап жобаларға ұзақ уақыт арнайды, әрі қомақты қаражат жұмсайды. Нәтижесінде әзірленген өнім нарықта сұранысқа ие болмай шығады. Сондықтан біз әзірлеушілерге нарыққа қажет өнімді табуға көмектесеміз. Жалпы алғанда 2019 жылы 400-ден астам стартап авторлары Астана Хаб базасында білім алды. Ал 140 стартапшы акселерациялық бағдарламаға қатысты. IT технопарк арқылы іске қосылған стартаптардың арқасында 1300-ге жуық қазақстандық жұмысқа орналасты. Акселерацияның қорытындысына келетін болсақ, осы 3 айдың ішінде біздің 60 жобамыз 90-нан астам миллион ақша табыс көрді. Қазіргі таңда осы жобалардың арасында осы 3 айдың ішінде біздің жобалар 60-қа жуық жаңа жұмыс орындарын ашты. Сондықтан жалпы нәтижелеріміз жаман емес. Астана Хаб командасы Қазақстанның барлық аймағында 1200-ден астам әзірлеушіні оқытты. Сонымен қатар жалпы стартапты құрам деген басынан бастайым, сол стартаптың ең негізін түсінем деушілерге Қазақстан бойынша біз бүкіл аумақтарды аралап шықтық. Цифрландыру өмірімізге белсенді еніп келеді, ол тез дамуға көмектеседі. Ал сіздер әдеттегідей барлық жаңашылдықтар туралы цифрлық Қазақстан хабарынан біле аласыздар.